сәлеметсіздер ме, оқушылар? Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен 11-ші сыныпқа арналған қазіргі қоғамдағы әлеуметтік теңсіздік бөлімі бойынша 10-ші сабағымызды бастаймыз. Сабақтың тақырыбы жігітті намыс өлтірер. Сабақтың мақсаты публицистикалық стильдегі мәтіндердің құрылымы мен рәсімделуін білу. Стильдік ерекшеліктеріне сай, тілдік құралдарды орынды қолданып, шағын мақала жазу. Өткен сабақты қайталай отыра, суретке сай екі ақпаратты анықтаңыздар. Көп балалы отбасыларға баспана алуда мемлекет қолдау көрсетеді. Жас отбасылар үшін өз пәтерін сатып алу өте қиын. Қазіргі заманда қоғам әлеуметтік экономикалық таптарға жүктеледі. Осы тапсырманың жауабын тексерейік. Сонымен дұрыс жауабы көп балалы отбасыларға баспана алуда мемлекет қолдау көрсетеді. Және жас отбасылар үшін өз пәтерін сатып алу өте қиын. Жаңа сабаққа дайындық. Жас отбасылар мен көп балалы отбасылар алдындағы ең басты мәселе қандай деп ойлайсыздар? Олар баспана, жұмыс, денсаулық. Тағы да қайталаймын. Баспана, жұмыс, денсаулық. Ал енді дұрыс жауабын тексеріп көрейік. Дұрыс жауабы баспана. Жаңа сөздермен танысайық. Баспана, үй, пәтер, ашкөздік, тараңдық, қолы, тар. Келісім шарт, екі жақты тараптан жасалатын құжат. Несие, банктерде ақшалай берілетін қаражат. Жаңа тақырыпқа байланысты бейне сюжетті қарап, сұрақтарға жауап беріңіздер. Көп қабатты тұрғын үйден пәтер жалдауға орай бірінші айтылатын әңгіме жалға беретіндердің ашкөздігі. Тым. Баспана күйінің жалдау уақытына мүлдем дерлік сәйкес келмейтіні. Жиһазды былай қойғанда санитарлық жағдайы. Сонымен бірге пәтер жалдаушылардың өздерінің де ашық ауыздығы. Келісім шарт талап етпейді. Жасалса да түкке тұрғысыз формальды жасалатына. Біздің елімізде адамдар үшін жалғыз дерлік үміт дүниесі баспана. Жеріміздің басым бөлігінде Алтай дерлік қыс. Жалпы жыл сайын теңізі бар, басқасы бар. Елге қыдырып пенде қызықты көретіндер өте аз. Өз ұшағың болмаса, онсыз да күрделі тіршілікте не мағына қалады? Біреуге бергенше өз үйіме салайын деп жұрттың жүгіріп несие рәсімдейтіні содан. Үстемесі ішті удай ашса да. Қатпарлы ұғымға айналған қожайын мен квартирант туралы ақерке Бектас баяндап береді. Цену за квартиру, скажем, ежемесячную аренду в размере 90 тысяч тенге. Ай сайын пәтерді 90 мың тенгеге жалға бергенмен, үй ішінде керекті жиһаздың болмауы, жағымсыз иіс шығуы, санитарлық талаптардың сақталмайтыны секілді жағдайлар жиі кездеседі. Бірақ тұрғындар мұндай баспаналарда тұруға мәжбүр. Өйткені баласының баратын бақшасы немесе мектебі өзінің жұмыс орны сол маңда. Мұндай жағдайда таңдау болмайды. Пәтер иелерінің ашкөздігін көргенде үйдің ахуалы қандай екенін еске түсіреміз, кемшіліктерін айтамыз. Бірақ мұның бәрін ескере қоймайтын адамдар қаншама. Астанаға арман арқалап келіп, жалдап тұратын пәтер жағалап жүрсеңіз, сіздің де басыңыздан бұл жағдай өткен шығар. Өйткені Алтай Самарқановтың айтуынша, бір ғана агенттікке айына 150-ден аса адам жалға баспана іздеп келеді. Они стоят, бывает даже и 130 тысяч тенге за одну комнату. Бір бөлмелі үйін жалға беру үшін 130 мың тенге сұрайтын пәтер иелері де бар. Жалға алу құнын нарық анықтайды. Сұраныс жоғары болған сайын баспананың да бағасы шарықтай береді. Бірақ негізсіз ашкөздік танытып, ойға келген баға
маған осыны дұрыс емес, әр нәрсенің өз шектеуі болады. Шектеуге пысқырып та қарамайтын, шектен тыс аш көздік танытатындар пәтеріне адамды да таңдап алады. Баспанасына балалы отбасын кіргізгісі келмей, кейде бағалы болмаса да жиһаз мен техникасын аяй, құртат деп қорқады. Балаң бар ма? Онда сенің балаң ана бағана айтқан жиһазды, абойды сырып тастайды, жырып тастайды, техниканы сындырып тастайды дейді. Осы нәрсенің бәрін ескере келе, осындай жайттардан кейін тіпті бала туу керек па деп те ойланып қалатын дүние бар. 90% үйді жалға беретіндердің 90% пәтерге балалы отбасыларды тұрғызуды қаламайды. Меніңше бұл дұрыс емес. Арнайы сенімді келісім шарттар бар емес пе? Сондағы талаптарға сай үйіңізді өткізіңіз. Егер нормаларды бұзған жағдайда материалдық шығынын өндіре аласыз. Бұл жағдайда отбасы да үлкен жауапкершілік танытады. Олай болмаса балалы отбасылар, көп балалы жалғыз басты аналар қайда барып тұрсын? Үшінші сортты апатты жағдайдағы үйді паналай ма? Жеті баласы бар Айгүл бүгін тағы баспана ауыстыр. Сенесіз бе? Пәтерден пәтерге көшіп жүргеніне 15 жыл болды. Жалдап тұрған баспанасын апатты жағдайда деп бұзатын болған соң босатуға тура келген. Жарты ғасыр бұрын салынған қазіргі үйдің де ахуалы мәз емес. Тек әкімдік уақытша тұруға беріпті. Тегін. Көп балалы отбасы бұрын ай сайын төлеп келген 40 мың теңге. Енді өзімізге бұйырады деп қуанған. Бірақ үнемдеген ақша тозығы жеткен үйдің жөндеуіне кетіп жатыр. Шірген құбырды ауыстырып, жел азынаған қос тесікті бітемеске амал жоқ. Мен бердің жанынан оқып, со жұмыс жасап жатырмын. 40 мың зарплатам. 15 жыл оқыды уже деген біздердің пәтерден пәтерге көшіп жүргенімізге. Тұрмаған жеріміз қалған жоқ осы қаланың. Бүкіл шетін айналып шықтық. Осы көп баламен дұрыс квартирға алмайды біздерді. Не деп? Бала болса шушып кетеді ғой, білетін өздеріңізге түсінетін барсыздар. Қабырғалары опырылып жатқан үйдің қай күні құлайтынын ешкім білмейді. Бұл да апатты баспана. Мынандай сұрақтарға жауап берейік. Бейне сюжеттің тақырыбы қандай? Пәтер жалдау кезінде неге назар аудару керек? Бейне сюжетте қандай әлеуметтік топтың қиын жағдайын суреттейді? Сабағымызды бекіту мақсатында жағдаяттық тапсырмалар беріледі. Сіздер үлкен қалаға оқуға келіп, пәтер іздейсіздер. Міндетті шарттар тізімін толтырыңыздар. Жалдау мерзімі, орналасқан жері, қабат, бөлмелер саны, жиһаздалған, бағасы. Енді осы тапсырманың жауабын тексерейік. Жалдау мерзімі 6 ай. Орналасқан жері Сарыарқа ауданы. Қабат 2-ші қабат. Бөлмелер саны 1. Жиһаздалған ба? Иә. Бағасы 60 мың теңге. Сабағымызды қорытындылай келе, төменгі сұрақтарға сүйеніп, қаладағы баспана мәселесі туралы қысқаша мақала жазыңыздар. Қандай әлеуметтік топтар көбінесе панасыз болып табылады? Олар қандай қиыншылықтарға тап болады? Неліктен ипотека мен баспана алу өзекті мәселе болып табылады деп ойлайсыздар? Енді осы сұрақтарды қолданып, мақала жазу кезінде біздің қоғамымызда кездесетін әлеуметтік топтардың панасыз болуы жайында айтып өтулеріңізге болады. Оларда кездесетін қиыншылықтар жайында айтуға болады. Яғни қандай қиыншылықтар? Ол баспананың санитарлық жағдайы, қаражаттың жетіспеушілігі. Әсіресе көп балалы отбасыларында көптеген қиыншылықтар кездеседі. Ипотека мен баспана алудың өзі ол да бір үлкен проблема болып есептелінеді. Өйткені жас отбасы болсын, көп балалы отбасы болсын, олардың қаражаттары ипотеканы жауып, оны ай сайын төлеп отыруға жете бермейді. Осы мәселелерді көтеріп, мақала жазуларыңызға болады. Енді бүгінгі сабағымызды
біз алдымызға сабақтан біз не үйрендік? Сабақ барысында біз неден қиналдық? Сабақтың кезінде біз қандай жетістіктерге қол жеткіздік? Деген сұрақтарға жауап алдық осы сабақта. Менің көңіл күйім қандай болды? Сабақтың маған ұнағаны, ұнамағаны жайында өз пікірімді білдіре аламын. Осымен оқушылар, біздің сабағымыз аяқталды. Назар қойғандарыңызға көп рахмет, қош, сау болыңыздар.